М, м. Так, күн не істеп тұр? Так, нормально ма? О. Так, біз ана жаққа барып келейік. Так, бутылка жиналайықшы. Бутылка. Так, бутылка бізге артық етпейді соншалықты. Так, мында бутылкалар. Так, біз деген жинаймыз, жинаймыз. Уа! Полицияға кіріп көрейінші мен. Или әкімшілікке. Ассалаумағалейкум, әкім ағай. Чё, сіз әкімсіз бе мындай? Чё, жұмыс бар ма сіздерде? Иә, бар. Ертең екінші жұмыс екен. А мен оған тұрайын ба? Иә, тұр. Аха, рахмет. Ертең тұрамын ғой да? Иә. Ой, достар, мен ертең жұмысқа тұрамын. Йоу, йоу. Так, өзіміздің ақшамызды алып қайтайық. 21 әкелдім, мен онда 21 железі аламын. Так. Ой, есіме 21 железемді алдым. Так. Енді мен тамақ сатып алайын. Так. Так, біз жалғастырамыз. Ана жақта шығып жатқан достар болса, мән бермей ақ қойыңыз. Ертең өсіңе. Так. Так, біз магазинді көрейікші, қандай товарлар келді. Так. Ей, сәлеметсіз. Қатысқан шықыңызшы. Е, қалалым, атышпы. Ей, мына жерден алайыншы, әйтпесе ана жерде керек. Иә, иә, алайын. Так. Сіз, міне, сізді төсек келіпті ғой. Иә, иә, келді. Қашан келді кеше? Бір төсек неше теңге? Бір төсек 5 железо. 5 железо қымбат қой мынау. Ей, жарайды. Да қоямыз. Ақша сатын алады. 5 железемізді. Ой, 5 железемізді қоямыз. Аха, рахмет. О, достар, менде кровать бар. Енді жайлы жататын болдым. Ана тастан мен уже басым не тасқа не шығып кетті, жабысып кетті уже. Достар, мен сендерге сұрақ қояйын ба? Бір күні бір аңшы деген орманға келеді. Қоянды атайын деп жатқанда не, ой, ана мылтығының тесігіне не ажыратылып қалады. Жауабын айтайын ба? Жауабын комментарийға жазып кетіңіздер. Өзім айтамын тек. Сундук алу керек. Кішкене қаланы аралап қайтайық. Мына кешегі автобус аты түсініксіз білмеймін мен. Жайлап жүреді, бір 2 сағат тұрды ғой. Жолда кетқанда дөңгелек жарып кетті. Саябақ. О, ағаш, ағаш. О, достар, мына үйді қараңыздар, мен мынандай үйде тұратын болсам барлық арманым жоқ. Суын тасып қойып, мына суды алайыншы. Мейлі ғой, қандай су алсам. Шөлдеп кеттім. Мына су алсайыншы да. О, мейлі ғой, қандай су ішсең де. Так, біз нені? Үйбек пальто қой. Пальто, пальто. Мен заблюшка. Е, қой, е, қалайсың, блячка? Мә. Мен оны жұмыс қылмадым. Мә. Так, мен бутылка жеймін тағы да. А то ақшамыз азайып қалды. О. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Мә, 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 мә. Қазамыз бәрі. Топыртып қазамыз. Давай, давай. Так, топыртып қазамыз. Так, о, мына жерде бутылка қойған. 20 неше болды? 28 болды. Так, мә, кетіп бардым. Мынау біздің бутылка өткізетін жер. А, түсінбейтін аға, мен 28 бутылка күн, онда мен 28 железо аламын. Аха, аха, ала бер. Так, 28. И так міне тұр ғой. Ә, мен алдым, давай. Е, алдым, е. Мен сен полицияға айтамын. Я, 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 просто давай. Ана суға алып кетейінші кішкене. Мына газированный су бар ғой мына. Газированный су менің миымды ашытты бар ғой. Ашыта береді, ашыта береді. Шемекі бар ма мында, шемекі? Шемекі. Мынау деді, шемекі ма не мынау? Е, мен шемекімді алып берші. Алып берші. Е, онда өзім алам. Екі шемек. Үш шемек алам. Давай. Алып шемекімен қал. Мен шемек жағам. Сосын мындан не алам? Бір сок алам. Неше болады? 10 железо болады. Не, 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 не. Е, мә оның железін. Так. Соңында мә. Керек болса. 45 железон ғой. Бұл да қуантатын жағдай болды. Е, қалайсың не? О, мә. Оқып. Мен тамақ бар енді. Так, мен үйіме барайын, дұрыстап тамақтанып алайын. Мына ішіп алайыншы. Кішкене, кішкене соны біттейінші. О, біттейінші. Бәрін ішіп қоямын. Воу, мен бәрін жүгіремін, тез тез жүгіремін мен. Воу, мен қараңдар, е. Қой, менімен жарысасың ба? Так, үштеме ұтып кетем. Бүйтем ғой, бүйтем ғой. Сені. Так, біз деген жалғастырамыз. Ууу, бутылка алмаймын. Пока что. Пока что бутылка алмаймын. Ал сізбен бірге болған мен Асықбай, видеоны лайк. Біз деген бомждың өміріне екінші бөлім түсірдік. Үшінші бөлім түсіру үшін неше лайк екенін көрсетемін қыз сендерге. Так что осы лайк жинай алсаң да, бомждың үшінші бөлім түседі. Давай, пока, пока, чау, чау.